Мемлекет басшысы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Ермек Сағымбаевты қабылдады. Биыл жыл басынан бері екі лаңкестік шабуылдың жолы кесілген. Радикалды діни идеологияның 26 жақтаушысы лаңкестік және экстремистік әрекеттер үшін сотталған. Тағы 22 адамға қатысты сотқа дейінгі тергеу жалғасып жатыр. Сондай-ақ заңсыз айналымдағы 237 атыс қаруы, 27 жарылғыш құрылғы, 4500-ден астам оқ дәрі тәркіленген және жыл басынан бері 340-тан астам терроризмге қарсы оқу-жаттығу өткізілді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев комитет төрағасына терроризмге қарсы іс-қимыл саласындағы жұмыстарды күшейту жөнінде бірқатар тапсырма берді.